Assalomu alaykum, qadrli Alaş yurti. 2019 yılı bugün 10. Navruz. Kazakka tanımal kısılık hukuk korgau belsendisi Serikjan Bilashulu oylamagan jagdayda, tüsünüksüz jagdayda hukuk korgau tarauların karmağına ilindi. Bol barşa kazak halkının jüregin awurtup otur dep oylaymız. Biz de Serikjan Bilashulu menen birge atajurt eriktiler bolup, eriktiler tobu bolup kalıptasıp, osu bir jumıspen aynalısıp jatkalı biyil 3-cü jıl bolgan edi. Biz bul istin barısın barlık videolardan bar mälimetter kazırge elge taraldı. Sonduktan oğan toxtalmaymız. Biz atajurt eriktilerinin Almatı'dağı bas opisinden bugün 3 adam Astana'a geldik. Serikjan Bilashulu'nun jağdayın bilüge. Korgaushımız, advokatımız, Serikjan Bilashulu'na tayinlalgan advokat Ayman Omarovanı ertip geldik. Astana qalalıq İçki İşler Departamentine bardık. Advokat qatıstı kujattarın tapsırdı. Bırak Serikjan Bilashulu'na bizde kezdestirmedi. Biz dəl osu jağdayda Serikjan Bilashulu'nun jeke basının amandığınan qatlı alandap oturmuz. Qazirge deyin bilmeyimiz. Qay jerde ekeninde endi Allah qalasa erten körermiz, kezdeserimiz. Biraq qazirge deyin neşkanday qabar ala almadık. Serikjan Bilashulu Qitaydagı jağday uşqan 2017 yılı dan bastap oturup aynalasına Kazak'tın ultum degen, elim degen, jerim degen azamattarı toptala oturup Kıtay'dağı 3 milyon kandastın ağır kaygısın Kazakistan bilgine alemdik akbaratka, alemdik korgau tarauларына demokratiyalı elderge jetkizu jolunda armay, talmay, enbek etip kele jatkan azamatımız edi. Serikjan Bilashulu'nun bul jağında ultun suyu, elin suyu, jerin suyu, azamattık özünün borşun ötev jağında tengdessiz, ölçöysüz enbekter etip kele jatkan azamatımızdı kazırgı künde biz aman ba, jaman ba osu jağın oylağan kezde jüreğimiz ezilip otur. Biz osu jağında jäne osunday kaygıda, uayımda oturgan barşa kazak kalkına äzirşe sabırga gelip biz zayırlı elde jasap oturgandıktan bul zaңды түрде чешиледи деген үлкен сенимимиз бар. Кандай жагдайда болса да Серикжан әлемге танымал тулга. Америка, Европа парламент, бүкіл әлемдік кісілік қорғау тараулары, әлемдік ақпарат Серикжанды жітті назарда ұстауда. Сондықтан Қазақстан билігі, Қазақстан құқық қорғау тараулары ешқандай заңсыз İz qiymılğa barmay, ədlet tuturdu Serikjan oqiqasın sätti şeşet degen ülken senimimiz bar. Assalamu alaykum. Qazaq elgi, qazaq xalqı. Bugün 10-cı Nauruz. Biz atajurt eriktilerin Astanağa Serikjan jumısına baylanıstı kelgenbiz. Serikjandı küllü qazaq xalqı Әлемнің 40-қа тарта еліндегі қазақ халқы толық біледі. Әлемдегі демократияны сүйгіш батыс әлемі, Америка кісілік құқық қорғау жағынан дамыған елдердің барлығы Серікжанмен байланыста болып келді осы уақытқа дейін. Серікжан мейлі Қытайда жүргенде болсын, мейлі Қазақстанға келіп, Қазақстан азаматтығын алып, осы жерде жұмыс жасап жатқан уақыттарда болсын, жалпы Қазақ ұлтының мүддесін күйттеп, Қазақ ұлтының болашағын ойлап, жатпай, талмай күндіз-түні жұмыс істеп келе жатқан азамат. Серікжанның ұлтшылдығы
ұлтжандылығы алаш көсемдерінің ізін басқан осындай бір тарихи жолға қарай бет алған іспеттене береді. Біз Серікжанның еңбегін толық бағалаймыз, қазақ халқы бағалайды. Серікжанның осындай бір нәрсеге душа болып жатқанда кейбіреулердің бір ғайбатта сөйлегендерін де көріп жатырмыз. Ата жұрт еріктілерінің Қытайдағы қазақтардың қазіргі жағдайын, қазіргі заңсыз, себепсіз ұсталып, түрмелерге тоқтылып жатқан жағдайын әлемге паш ету, Қазақстан үкіметіне жеткізу қимылы тоқтамайды. Біз әркез Секеңменен біргеміз. Секеңнің жұмысы тез арада шешіледі, Қазақстан үкіметі тез арада шешеді деген үлкен зор үміттеміз. Рахмет. Ассаламу алейкум, барша қазақ халқы, барлықтарыңызға. Бүкіл қазақтың мәселесін көтеріп жүрген Серікжан Біләшұлы туралы үндеу тастаңыздар. Өйткені Серікжан бүкіл әлемдік адам құқықтары комитетінің ең жоғары комитетіне дейін Серікжан танымал болған тұлға, қазақтың ұлттық және мемлекеттік заңдарына қанық, неше тілді біледі, ақпаратты бақылап отыратын, заңсыздық істемейтін елді, заңсыздық істемеуге үгіттейтін дара тұлға, танымал тұлға, халықараға танымал. Енді Қазақстан мемлекеті билігі ішкі істері заңды түрде Серікжанды халықтың таразысындағы бір дара тұлға екендігін ескере отырып, шешім шығарып, жабылған жалалардан құтқарып, өз еркіндігіне қояды деп ойлаймыз. Біз ата жұрт ұйымының қалған мүшелері Қытайда зардап шеккен отбасылардың мәселесін мемлекеттік құзырлы органдарға және халықаралық құқық қорғау комитеттеріне жолдау жұмысымыз тоқталмайды, жалғаса береді. Бүкіл адамның құқықтары, адам құқығының жалпыға бірдей декларациясы бойынша барлықтарыңыз құқықтарыңызды бойынша арыздарыңызды беріңіздер, үндеу тастарыңыздар. Серікжан үшін жалпы көпшілік үндеу тастарыңыздар, мемлекет халықпен санасады деп ойлаймын. Ассаламу алейкум. Қадірменді қазақ халқы. Серікжанды 174-ші бап, әлеуметтік ұлттық рулық, нәсілдік топтық немесе діни алауыздықты қоздыру бабы бойынша ұстады деп отыр. Біздің білгенімізше. Соның ішінде екінші тармақ адамдар тобын алдын ала сөз байласу арқылы адамдар тобы жасаған немесе бірнеше рет жасалған күш көрсету, ұйымдарға ұйыстыру деген сияқты сондай бір баптармен ұстағанын біліп отырмыз. Біз бүгінге дейін Серікжанмен қазірге дейін кезіге алмадық. Серікжан бізге бірдеме айта алған жоқ, а бізде Серікжанның қалын біле алмадық. Оның барлығын жоғарыда жолдастар айтып өтті. Енді біз қалай әрекет жасаймыз? Серікжанның ұсталуы ата жұрт еріктілерінің әрекетін тоқтата алмайды. Ата жұрт еріктілері жалғасты осы қазақ ұлтының мүддесін қорғау жолындағы әрекеттерін жалғастыра береді. Бізді бұдан бұрын Серікжан қалай, қандай болған тұрғыда да заңды және сауатты тұрғыдан ұйымдастыра білгендіктен біз Серікжан Біләштің жан-жағына топтасқанбыз. Ол оның үстіне ағылшын тілін біледі, қытай тілін де өте жақсы біледі, орыс тілін де емін-еркін сөйлемесе де жақсы түсінеді, өз тіліне де әбден жеттік. Одан кейін халықаралық қарым-қатынастар, дипломатиялық саясат, одан сыртында құқық қорғау саласындағы қатысты заң ережелерді де өте жақсы білетін болғандықтан біздің мойындауымызға ие болған. Ал біз Серікжан сияқты шет тілдерін білмеуіміз мүмкін, бірақ біз қытай тілін білеміз мысалы. Дегенмен де өз әрекетімізді біз жалғастырамыз, осы бойынша тоқтап қалмаймыз, одан алаңдамаңыздар. Ассаламу алейкум, қадірменді қазақ елі, қарарман халқым. Бүгінгі жағдайды барлығыңыз естіген боларсыздар. Серікжанға тағылған айып, яғни айып деуден гөрі жағылған жала, ол жағылған жала ұлттар немесе ұрылар
iki toptan arasında ırtkı salu degen bab boyunca eken. Bırak men mula kasımdağı serptelerimden sözünü kaytılamaymın. Men bir özgüşe baskan ırsa aytamın. Sebepi Sergen Alauzduk tudurdu deytin. Jok, Sergen Alauzduk tudurgan jok. Sergen Alauzduktan aldın aldı. Sebepi Kıtay'da tuskandarı, jakındarı, ağaları, bağırları, oldarı, kızları, kensekteri, jas sabiler nemizdeki qart ajeler azap tartıp jatkan kezde sol tuğustarından xabar bile almay, ne bolup jatkanın xabarlasa almay, barıp kele almay, ne bolmasa ölü tirisin bile almay tın bolmağanda dausın estuge zar bolup kalan xalık işi kusalıktan qoğamın tartıpsizdigine nemese osında jürgen Kıtaylardı öldürge deyin baru mümkün edi. Sonun biri men bolatımın. Men osında işi kusalıkta jürgen kezde oyladım. Eğer de tağı da osu jahda şilensetim bolsa, basqa amalım bolmasa, osunda jürgen Kıtaylardı kança ona şamam keledi. Son şağın öltürüm de aytkan adam biri men bolatımın. Bırak Sergen'nin osındağı leksiyasın, internette leksiyasın tığındağından keyin, menin onun hareketimden, oylağın hareketimden dürüst eместігіне көзім жетті. Себебі өлтіремін, екі адам, бес адам өлтіремін, одан жағдай шешілмейді. Керісінше өзім сотталып кететін едім. Мен сияқты қаншама қазақтың баласы солай ойлады. Ал Сергжан оны бейбіт жолмен шешуге, заң аясында, халықаралық адам құқықтарының аясында шешетін жол көрсетіп берді және бейбіт түрде, ешкімге залалсыз түрде шешуді. Ал жастардың мынада ашу қысаған, ашу кернеген адамдардың құқық бұзу, заң бұзушылыққа аппарат әрекеттерінің алдын алды. Осында өз біздің құқық қорғау органдары, және де сот, прокуратура, және де біздің билік Сержанның осы үлесін, осы қосқан еңбегін біздің халық Қазақстанның орнықтылығына қосқан үлесін тіпті, тіпті біздің жан-жағымызда көршілермен татулық жолында қосқан үлесін ескеру керек деп есептеймін. Қайта оған сыйлық беру керек осы үшін. Бейбіт адамдарды бейбіт жолмен шешуге қиындықты бейбіт жолмен, шиеленісті бейбіт жолмен шешуге шақырған үшін қайта сыйлық медаль беру керек деп есептеймін. Сергжанның қолғанып кетуінің ұсталынуының тағы да бір тиімді жағы бар. Бұл жағынан халық білсе де болады, бұл жағын алдын ала білген дұрыс. Мысалы, бүгін Сергжан қолға алды. Сергжан қолға алғаннан кейін Сергжанды тергеуге қатысқан. Немесе осы Сергжанды деп барған, Сергжанды жақтаған жақтаушылардың тергеген сұраған заң саласының адамдары, мейлі ол сот болсын, мейлі прокурор болсын, мейлі милиция болсын, осылардың барлығы Сергжанның ісімен ғана танысып қоймайды. Бұдан кейінгі Сергжанның бұдан бұрынғы видеоларын, бұдан бұрын мән бермеген, тыңдамаған нәрселерін тыңдайтын болады. Олардың сауаты осы арқылы ашылатын болады. Қытайдағы жағдайды олар өз көзіменен жіті бағалайтын, қарайтын, зерттейтін жағдайға жеткізетін болады. Сергжанның осының өзі біздің ісімізді алға ілгерілетіп жібереді. Мен соған сенемін. Сондықтан алаңдамау керек, алға басу керек. Халқымыздың танымал бір туар азаматы болып танылып қойған Сергжанға бүкіл халық ара ұша болады деп ойлаймын. Билікте, мемлекетте халықпен санасады деп ойлаймын. Шындығында өзінің ішкі бүлінісі шығатын адамдарға жақсы лекциялармен сауатты түрде жұмыс жасауға дәріптеген Сергжанды ескереді деп білеміз. Оның ешқандай да бір тағылған айып жалалардың барлығына ешкімнің ол деңгейде дәлел әкелгенімен бүкіл халықты тыныштандырған бүкіл дәлелді елдер береді, біз де сол дәлелді әкелеміз деп ойлаймыз. Жалпы халық, атсалысыңыздар, өндеу бастаңыздар. Ассаламу алейкум, қадірменді халқым. Қазақтың біртуар ұлы, бірегей ұлы Сержан Біләшұлы бүгін Астана қалалық қорғау ұйымдары жағынан түсініксіз жағдаймен ұсталып, Астана қалалық ішкі істер қорғау бөлімінде біз осы заң салтанат құрған Қазақстан деген зайырлы мемлекетте өмір сүріп жатқандықтан осы құқық қорғау ұйымдарынан жалпы әлемдік құқық қорғау ұйымдарынан осы бір ұлтым деп еңіреген елім деп жүрегін жұлып беруге дайын тұрған Сержан ағамызға
дұрыс түсініспен қарап, заң жағына дұрыс шешім шығарса екен деп ниеттенеміз. Рахмет. Тағы бір айтатыныңыз, осы күнге дейін міне 2 жылдан асып 3 жылға таяп қалды Қытайдың зұлымдық саясаты. Қытайдағы қазақтар ғана емес, осында қаншама адамдар, қаншама отбасы тойрандалды. Қаншама осы тепсе темір жүретін азаматтар қазірдің өзінде ашу кернепсі, бірақ Сержанның сабырға шақыруы менен, Сержанның заң аясында жұмыс істейміз, қоғамның тәртібін сақтайық деген ұранының арқасында бейбіт осы Қазақстанның осы тәртіп бұзбай барлығы да бір ниетпен, бір мақсатпен бейбіт түрде өзінің наразылығын білдіріп жатыр. Егер де Сержанға басқадай Құдай сақтасын, басқадай жағдай болатын болса, бұны ашу кернеген адамдарды мен өз басым тоқтата аламын деп айта алмаймын. Осында ескеріңіздер. Бұл атажұрт ертілерінің істеп жатқан жұмысы тек Сержан ағаның жұмысы емес. Бұл жерде атажұрт волонтерлық топ WhatsApp топ желісіндегі ерікті түрде апарылып жатқан іс-шара болғандықтан бұл жерде Сержан ағаның жеке басына шабуыл жасап, яғни қандай да бір қылмыстық іске тартуы ол өте әділетсіздік деп білеміз. Сержан аға болмағанда да бұл жерде атажұрттың басқа да ерікті мүшелері бұл жұмысты ақырына дейін жеткізеді. Яғни Қытайдағы ең соңғы қазақ босағанға дейін ешқашан тоқталмайды. Даланың киесі көктегі тәңір болса медетін. Тәңірдің киесі көкбөрі мәңгі желеп жебесін. Еңіре бірлер тусанып намыс пен менің болсанып жаулар. Жайпау жұзатып ай-ай-ай арлан боп Толда да бұлғырғанып жақсыдан үнсіз сұртанып Жүзіннен жүрір нұр тамып ай-ау Семсерің кесеп сердіңді Нүсірің басып өртіңді Кім ұғар ішке дертіңді Ай-ай қоздаған Отына күйі намыстың Жақпеден жалғыз замыстың Қапығаттан айзар ұштың Ай-ай қоздаған Далада жеті атамның қураған сүйек жатыр. Естеріңде болсын, кім көрінгенге таптатпай. Жорыққа шықса сертінде серік болған тұлпары. Сейілге шықса тұғырға асыр қонған сұңғары. Еңіре бірлер Жалындар